Соққаннан кербез сұлу Көкшетауы, дамылсыз сұлу бетін жуған жауын. Жан жақтан ертелі кеш бұлттар келіп, жүреді біліп кетіп есен сауын. Сексенкөл Көкшетаудың аясында, әр қайсысы алтын кесе аясында. Ауасы дертке дауа жұпар иісті, көкірек қанша жұтса тоясың ба? Қалған көкке бойлап қарағайы, қасында көк желекті аппақ қайын, жібектей желмен шарпып төңіректі, балқытып мас қылады иіс майы. Қарағай биік шыңды қиялаған, еш адам оны барып қия алмаған, шалқылдап тау жаңғыртып шыңға қонып, жалғыз ақ көк қаршыға ұялаған. Көкпенбек шың басынан мұнар кетпес, басына атсаң дағы оғың жетпес, бір жұтсаң Көкшетаудың жұпарынан, өлгенше көкірегінен мұнар кетпес. Талай сыр ертегіні ел айтады, ызыңдап таудан соққан жел айтады, сырласып сыбырласқан жапырақтар, күндіз-түн күңіренген көл айтады. Ертегі болмаса да хатта қалған, аузында шежіренің қартта қалған, қарттардың баян қылған әңгімесін, есіткен кейінгілер жаттап алған.